Жаздың алғашқы күнінен ақ суға шомылу маусымы басталды. Құтқарушылар су айдындарына асыққандарға абай болуды ескертеді. Өйткені өзен көлдердегі қайғылы оқиғалар азаймай тұр. Мәселен, кейінгі 5 жылда облыста 100-ден астам адам тұңғиықтың түбіне кетіп ажал құшқан. Әріптесім Лұқпан Елеу облыстық төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағымен бірге жағажайларға шығып сақтық шараларын жүргізді. Маусымның 7-сі күні кеште бір үйдің екі ұлы судан ажал құшуға азақ қалды. Шаған өзенінің жағасында серуендеп жүрген 11 және 16 жастағы жас өспірімдердің бірі абайсызда аяғы тайып суға түсіп кетеді. Екіншісі құтқару үшін секірген. Өзен маңында жүрген анасы құтқарушыларды көмекке шақырып, абырой болғанда балалары аман қалды. Оларды осы жерде кезекшілікте жүрген жедел жасақтың құтқарушылары Алтынбек Қажиденов пен Арман Қазыбеков ажал аузынан арашалап қалды. Істеп отырғаныма 12 жыл болды. Өзім осы салада істеп отырғаныма. Енді осы жұмыста жүрген іштер қызықтар болды ғой. Жұмыстың бір жақсысы кісіге көмектесесің, алғысын айтады, ажалдан аман есен алып қаласың. Сонда өздері риза болып алғыстарын айтып отырады. Жалпы өткен жылы облыста 15 адам суға батып кеткен. Аталған қайғылы жағдайлардың басым көпшілігі жабдықталмаған жағажайларда орын алады. Өз кезегінде мұндай жағажайлар төтеншеліктер тарапынан жіті назарға алынып, шомылуға тыйым салынады. Ежедневно у нас в 4 местах по өңірдегі су айдындарында 4 кезекші топ кезекшілік атқарады. Олар қауіпті деген суға шомылу жағажайларында тәулік бойы қызмет етеді. Орал қаласында Жайық және Шаған өзендері жағалауларында тәулік бойы ауысымен жүреді. Ақжайық ауданындағы бір жағажай мен Шалқар көлінде де біздің топ кезекшілікте тұр. Жайық пен Шаған өзендері жағалауы ұдайы бақылауда. Мәселен, жедел құтқару жасағының 70-ден астам құтқарушысының бір бөлігі осы арналы өзендерде тәулік бойы ауысымен кезекшілік атқарады. Подали документы 25. Облыста қазіргі таңда ақылы түрде шомылушыларға қызмет көрсететін 25 жағажай бар. Біз тағы бір бесеуіне шомылуға болатындығы туралы анықтап қойдық. Ол жағажайлардың да иелері құжаттарын дайындап, жуық арада жұмыстарына кіріспек. Қауіпсіздік шараларына жіті көңіл бөлудің арқасында соңғы жылдары суға кету деректері азая түскені байқалады. Суда қауіпсіздікті сақтауға барша жан міндетті. Бұл тек шомылушыларға ғана емес, айдын көлде су көлігін пайдаланатындарға да қатысты. Там в курсе, да, труба лежит? Знаем, знаем. А, все. Жилет одевайте, пожалуйста. Дәл осындай суда жүзу қағидаларын бұзған 13 адам өткен жылы әкімшілік жауапқа тартылып, 7 айлық есепті көрсетіш көлемінде айыппұл арқалаған. Сондықтан құтқарушылар сақтық шараларын қатаң сақтап, ресми құжаттары бар жағажайларға баруды ескертеді. Жедел құтқару жасағының қызметкерлері су жағасын аралап, жадынамалар таратудан жалыққан емес. Ең бастысы, сақ болсаң сақтармын дегенді естен шығармаған дұрыс. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Қалдыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.